Павлодар қаласының Мұзафар Әлімбаев атындағы мектебінде жас буынды тілді сүйуге, құрметтеуге бағытталған шара өтті. Онда оқушылар өңірдегі қазақ тілді журналистер мен блогерлермен кездесті. Толығырақ келесі сюжетте. Шара Мұзафар Әлімбаевтың 100 жылдығы мен Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы құрметіне тілдер айлығы аясында ұйымдастырылған. Оның мақсаты оқушылар арасындағы тіл мәдениетін көтеру және қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейту. Қазақ тілінің қазіргі жағдайы, ертең қалай болады, жаңа қазақ тіліне еніп жатқан жаңа сөздер, соларды қалай біз қолданысқа енгіземіз, қалай қазақиландырамыз деген мәселе бойынша жаңағы блогерлер мен журналистер шақырып отырмыз. Бұл жоғары сыныптар арасында өте өзекті мәселе. Кездесуде қазақ тілінің қазіргі жағдайы, оның қоғам мен мәдениеттегі орны талқыланды. Спикерлер қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейтіп, тіліміздің мәртебесін көтеру үшін қандай шаралар атқаруға болатынын туралы пікір алмасты. Қазіргі тіліміздің ахуалы өте көз қуантарлық жағдайда деп айта аламын. Өйткені қазір қарап тұрсаңыздар, әлеуметтік желілерде де қазақша контент көбейіп келе жатыр. Ол қазақ тілді блогерлер, қазақ тілді психологтер, тағысын тағы әр өзінің саласында, әр блогер өзінің парақшасын қазақ тілінде жүргізеді. Енді қазақ тілінің әл-ауқатын көтереміз десек, бесігіңді түзе дейді ғой, ұлт болам десең. Сондықтан да мультфильмдерді дұрыстау керек деп ойлаймын. Кездесу барысында талқыланған мәселелер оқушыларға біраз ой салды. Олар тіліміздің қастерлі де киелі ұғым екенін түсініп, халқымыздың асыл мұрасын бағалайтындарын жеткізді. Өзге тілінің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дейді ғой. Сондықтан да менің ойымша, алдымен адам өз ана тілін бірінші орынға қою керек. Ал қазір біз байқаймыз, көп жастар, яғни мен жасты балалардың бәрі көбінесе орысша сөйлейді. Оларға айта кетерім, өз ана тілді құрметтеу керек. Елімізде түрлі ұлт пен ұлыс өкілдерінің бір шаңырақ астында бейбіт өмір сүруі көпке үлгі. Мемлекеттік тілімізді білу барлығына ортақ міндет. Бұл мақсатта тілдер айлығы аясында түрлі шаралар жалғасын табады. Жұлдыз Қабылден, Байбек Ғазиз, Ертіс, Ақпарат.